Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге Нори Дока. Бүгін біздер асыранды қыздың 4-ші бөлімін жалғастыратын боламыз. Ал ендеше бастаймыз. Так, мама мен папа жұмысқа кетіп қалды. Мына жерді ана кішкене салады. Мен барып оны тұрғызайын. Ей қыз, ей. Не болды? Барды дастархан жина. Бірақ мен басым ауырып тұр. Кішкене жата тұрайын, сосын жинаймын. Уже сағат 1. Қазір 2 сағаттан кейін мама келеді. Жарайды. Жақсы, бар. Басым ауырып жейін түсінбейтін қыз екен. Так, мен не істесем болады? Мен достарым үйіне барып кетейін. Давай тезірек жина. Жинағым келіп тұрған. Посуда жуатын бар ғой, сұрай бітен. Ладно, жинай салайын. Ладненько, салайын. Бәрін салу керек. Аның ішінде не ішіп тұтайын. Ана енді ұйықтай берейін. Басым ауырып тұр. Так, олар не ойыншық сұрайды? Я барсам болады. Мынаны апара салайын. Бармас бұрын бетіме маска жасап алайыншы. Туф, тағы да мынауымның керек. Оп. Ойбай. Так. Вот, все. Енді отыра тұрайын. Все, болды. Мына жерге қоя салайын. Так, тезірек сәлеметсіз бе, үйге тез қарай салыңыз. Так. Ол қайда екен, тезірек келмей ме екен? Біз оны күтіп отыр қой, манадан бері. Онша алып келеді деп. Я күтіп отыр. Қазір келіп қалады ғой, қазір мен. Бірақ бұл менің үй емес. Менің үйім емес қой. Аяла, сен өзің барып қарап келесің бе? Я, мен барып қарап келейінші. Туф, әлі жоқ қой. Онда шылға салу керек деп бұл. О, привет. Привет. Қалайсың? Жақсы, көп сөйлеме, үйге кірерсің. Жарайды. О, всем привет. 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 Ойыншық қайда? Мен жаңа бетіме маска жасайын деп оны ұмытып кетіппін. Кешірім сұрайым. Біз сен ойыншық үшін күтіп жүріп қой. Сонда сендер мен жай ғана ойыншық үшін дос болысыңдар ме? Біз оны айтайын деген жоқпыз. Біз сенімен доспыз. Просто мына үйде ойнайтын ойыншық жоқ, қарап тұрсаң. Мына құрастырғыш бөпелердікі ғой. Біз әлі кішкентаймыз. Ойнауға болады. Мақұл, ойнаймыз. Просто бұл үйде көп ойыншық жоқ. Жарайды. Может, билейміз? Жарайды, билейік. Мен тренд билеймін. Мен кей-поп.
менде тренд билет сыяктымын, мен кипоп билмейм. Жарайт. Анда мен бір өзім кипоп билейм. Ал біз жаттығу жасаймыз. Иә. Ал ендеше бастайық. Так, мен өзім бөлмемде. Короче, қыздар мен бөлмемде. А балдар осы жерде. Так, кеттік, қыздар. Сенде боянатындар көп қой. Армандамаңдар. Оны мен боянам. Мақұл, мен негізі сұрамап едім. Жақсы, билей берейік. Біз мынаны көтере аламыз ба? Бекер айтты ау дейм. Мен 5-шісін көтерем. Онда мен көтермеймін. Онда қарастырғыш ойнай салайық. Қумаш, біз кішкентай емеспіз. Жасымыз 10-да ғой тек. Мақұл. Так, мен ойнағым келіп тұрған жоқ. Жай оданда әңгіме айтып отыра салайықшы. Солай істеген дұрыс. Мен ашкидір. Ахаха, сен ашкеңе ұқсайды. Қумаш, мен ботаник емеспін. Бұндай әчке тек ботаниктер деп кім айтты? Сен де киесің ғой. Мақұл, мен саған гитара тартып берем. Күшті тартады екенсің. Так, осы жерде. Так, қызымыз қайда екен? Туй, қызым күнде жинақ қояды. Тәрбиелі қыз ғой. Мүмкін бұны асымен бұғызыңыз жинаған шығар. Бірақ мен қыз мектепте шығар. Ана кеттік барайық. Ана қыз қайда екен? Қасқа айттым ғой, мына қыз жинамайды үйде. Сен не үшін асырап алдық? Қыз, тұр. Мен деген сенге барып қайтам. Шақта отырайыншы. Қыз. Мынау бір түрлі екен. Ана қыз тұрмайды ғой, өзін тұрғызып қарашы. Жүріп бірге тұрғызайық. Қыз. Мынау ауырып қалған секілді. Ауруханаға барайық. Иә. Абайлап ұсташы. Ладно, мен осы жақта күтем. Жоқ, бірге баруымыз керек. Кім болса да біздің қызымыз ғой. Иә, жарайды. Так. Мен қайтамын. Уайымдама. Жарайды, сен отыра берші. Тікбайдан жоқ. Дәрігер. Мен қайтамын. Дәрігер қайда? Мен дәрігер. Қызым ауырып қалып еді. Жарайды. Бұны осы жаққа дереу жатқызу керек. Мойындамаңыз, қазір мен тексеріп беретін боламын. Ана орындыққа отыра қойыңыз. Жақсы. Так. Кейін мына жаққа отыра қойды.
Мынаны алып тастайық. Сәлеміз бе? Сәлеметсіз. Так. Не болған екен бұған? Тексерейік. Қыздарыңызды рентгенге түсіру керек. Ол үшін 5000 теңге. Каспийден бола ма? Әрине. Иә, салып жібердім. Ендеше мен тексеріп келейін. Так, осы жаққа тұра ғой. Жақсы. Так, бастаймыз. Қыздарыңызға көп ұрыспаңыздар. Ол тауып қалуы мүмкін. Ода қазір асқазанында кішкентай жара бар. Бірақ ол жара тез кетіп қалады. Сондықтан бізге жиі әкеліп тұрыңыздар. Иә, жарайды. Қазір алып кетсек бола ма? Әрине. Ақысы 10.000 теңге. Неге соншама қымбат? Енді біз жайдан жай емес, бізге веб больница. Жарайды онда. Каспийден салып жіберіңіз. Салдым. Жақсы мақұл. Енді үйге қайтайық. Şimdi Енді үйге қайтайық. Қызымыз үйге келген шығар. Мамалар үйде жоқ, сағат 4-тен асып кетті. Қайда екен? Сен маған ұрсады. Біреу келе жатыр. Мамалар келе жатыр. Так. Мам, қайда болдыңыздар? Айша ауырып қалды. Сосын больницаға бардық. Енді одан ұрысқандарымыз үшін кешірім сұрайық. Бізді кешір. Жарайды. Так. Достар, осымен видео бітті. Бұл асыранды қыздың соңғы сериясы болған. Наша лайк басып кетіңіздер. Ана жазылуды ұмытпаңыздар. Және де келесі сериялар қандай серия болсын пікірге жазып кетіңіздер.